Құрметті әріптестер, қадірлі ұстаздар, ата аналар мен оқушылар! Бүгін Қазақстанның түкпір түкпіріндегі 8 мыңнан астам мектеп 4 миллион оқушыға өз есігін айқара ашады. Оның ішінде бірінші сыныпқа 360 мыңнан астам бала келеді. Оқушылар мен олардың ата аналарын осы маңызды күнмен шын жүректен құттықтаймын. Өткен оқу жылы ұстаздарымыз бен оқушыларымыз үшін толағай табыстарға толы болды. Ел мектептерінде еңбек етіп жүрген 600 мыңға жуық мұғалімдердің тынымсыз еңбегінің арқасында біз биік белестерді бағындырдық. Қазақстандық